Өткен жылы қала әкімі Рашид Аюповтың шешімімен қаланың жалға берген пәтерлерін өздері ары қарай жалға берушілерге тыйым салу мақсатында қала әкімінің аппарат басшысы Жәнібек Наушабайдың төрағалығымен арнайы комиссия құрылған болатын. Ол комиссия құрамына полиция, өрт сөндіру, жергілікті пәтер иелері кооператив басшылары, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері кіреді. Арнайы комиссия ондаған рейд жұмыстарын жүргізді. Сол рейдтердің барысында пәтерді жалға алушылар кешкісін ғана бой көрсететіндігін белгілі болғандықтан ескертулерден қорытынды шығармағандарды анықтау мақсатында түнгі рейд басталды. Пожалуйста, бәрін шығарыңыздар. Сіз білесіз ғой кім тұрғанын. Мен деді, мен Семеннен келіп тұрып отырмын. Екеумізді Гослобода істейміз. Қай хабарым мен сонда? Онда квартира, пожалуйста, Аюпқа кіріп айтайын мен. Мен ондай дәлған жоқпын да, бәрін танимын. Істеп отқанда, өзіңіздің басшыларыңызды, налоговый кіріс басқармасының бәрін басшы деймін. Мен оған қол қоймаймын қазір. Құрметті қала тұрғындары, бүгін Түркістан қала әкімі Рашид Абатұлы Аюповтың өкімі бойынша аппарат басшысы Наушабайдың бастауымен рейд ұйымдастырылды Түркістан қаласы Отырар мөлтек ауданында. Сағат 7-ден бастап, міне қазір сағат 9:30 болды. 2:30 сағат қазір аралап жүрміз. Осы қанша рет рейд жасап жатырмыз. Сол рейдтердің нәтижесі де болып жатыр. Көпшілік адамдар түсінетін адамдар түсініп, жаңағы өздерінің тұрған келісімшартына мән бергендер де бар. Ал мән бермей, сол біздің қанша екі рет ескерту беріп, салық комитеті ескерту беріп, сол жақтан берген ескертулерге мән бермей, әлде де Түркістан қалалық тұрғын үй қатынастары тұрғын үй инспекциясының мемлекет мекемесінің мемлекеттік коммуналдық меншікті үйлерді бизнеске айналдырып, квартираны ұстап отқандар кездесіп жатыр. Міне қазір бүгін біраз үйді араладық, қазір мына өздеріңіз көресіздер. 3-4 адамнан, 5-6 адамнан ұстап отқан квартиранттарды көрдік. Енді мынау осы Отырар мөлтек ауданы және 1-ші мөлтек аудандағы 10-ші В, 13, 35А коммуналдық меншіктегі үйлердегі тұрғындардың есіне саламыз. Себебі бұл үйлер квартирант ұстауға, сатуға
болмайт себеби бул кала акимдигинин мемлекеттик коммуналдык үйү болуп эсептелет. Сондуктан муну квартирага берүүгө эч кандай уруксат жок. Бул жөнүндө келишим шарттын 5-чи бөлүмү 12-чи тармак 6-чы тармакчасында айтылган. Бирок сол келишим шартты бузуп осындай отурган азыр бир 157 үйдү аныктаганбыз, бирок содон бир азы чыкты 76-сы. Энди азыр бир 38-40 үйдүн аралап чыктык азыр. Уже 2 ирет эскертүү берилген, сонда да мән бермей отургандар бар. Энди аларга чара көрүлөт. Өзү келишим шартта айтылган 3 күн, мисалы эскертүү бергенден кийин 3 күнгө 3 күндө үйдү босатып, өз үйдүн ээлери өздөрү отурмаган жагдайда үйдөн чыгууга туура келет. Сондуктан эртең өкпөлөмөңүздөр. Мынау биз анда аптасында айына бир келип рейд жасап осы 11 000 адам эсепке кезекте турат Түркістан қала әкімдігінде. Осы үйге мұқтаж инвалид, жетім балалар, көп балалы аналар шынымен мұқтаж адамдар үйді ала алмай жүр. Ал қазір осы арада үйді алып алып көп адамдар квартираны ұстап, значит оларға үй керек емес. Біреулер Алматыда бақытыда жүр, үйлерін құлттап кеткен. 2 жыл болған, 3 жыл болған сосед көршілер көрмеген үйдің иелерін. Енді осындай жалғыз Түркістанда емес, Түркістан қаламыз, мына рухани астанамыз. Сондықтан мұқтаж адам алу керек үйді. Если мынау әлде де кеш емес, квартираны ұстап отқан азаматтар, азаматшалар, үйлеріңізге өздеріңіз отырып, мынау үлкен нәрсені, жақсы нәрсені пайдаланыңыздар. Ал жоқ, ұстамай квартираны ұстайтын болсаңыздар, бізде де шара көру мәселелері қолға алынады. Арнайы комиссияның түнгі рейд барысында анықталған тәртіп бұзушылықтар бойынша қатаң шаралар қолға алынып, қала әкімдігімен жасасқан келісім шартты орындамағандарды пәтерден шығаруға шешім қабылданатын болады. Себебі мүгедектігіне байланысты басқа да жеңілдіктер қолданылатын 10 мыңнан астам отбасы пәтер кезегінде тұр. Ескендір Ертай, Рауан Амангелді, Тұран, Түркістан.